Жәнібек ауданында қамысты суландыру суару жүйесін жаңғырту басталды. Бұл істе аудан шаруалары көптен күткен еді. Қазір күрделі жөндеуге қазсушар кәсіпорының 20-ға жуық маманы мен бірнеше техникасы жұмылдырылған. 10 жылдан аса уақыт түбі тазартылмаған арнаның соңғы кездер су өткізу қуаты әлсіреген. Мұның өзі су деңгейінің төмендеуіне әкеліп отыр. Тиісінше мал өсірген ағайынға қиын тиюде. Мәселе назарға алынып, былтыр жоба жасақталса, биылғы шілдеде желіні жаңғырту басталды. Құрылыс жұмыстарын қазсушар мекемесі атқаруда. Жалпы құрылысының құны 75 миллион теңге. Қазіргі уақытта облыстық бюджеттен 20 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл жұмыстың негізгі мақсаты ауыл шаруашылығының жетекші саласы мал шаруашылығын дамыту және қолданыстағы тоғандарға су жеткізуді жақсарту болып табылады. Қамысты суландыру жүйесі еділ суымен толығып отырады. Арна жаңғыртылғаннан кейін тегіс жыл Сарытабан және Қамысты ауылдарының шаруашылықтарына мал өсіру үшін оңтайлы жағдай жасалады. Жоба 2 жылға жоспарланғанмен мердігер құрылысты биыл аяқтауды мақсат етіп отыр. Қазір мынау тегіс жыл елді мекеніне баратын каналды тазартып жатырмыз. Қазір күні бүгін 16 шақырымдай жер өтті. Қатысып отырған техникамыз 2 Кронекс, 2 Драглайн техникалары бар. Күні кеше бетондық жұмыстар жүргізуші бригадалары келді. Жаңғырту барысында барлығы 34 шақырым арна тазартылып тереңдетіледі. Рауан Дәлей, Ұшқын Ғазезов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.